будет в качестве такой. А, мы айфон, знаешь, мы не успели, да, разгрузить. Ладно, я ради. Не до сарбу, джол. Грандстан шықтык. Та, қазыр. Таулар болады, ой, неме? Енді сен өте мүрқияқ бол. Жолға ғана қара. Надо было пропустить там. Надо было пропустить людей. Что ты делаешь? А, кеше түнде мне достар біз примерно осылай жүрдік түнде. Енді қазір күн. Түнде әрине кішкене қорқынышты. Күндіз көрінеді. Сондықтан неке жолды түсірей. Я көп сөйлемеуге тұрсамыз, себебі жолда мұқият болу керек. Тек қана артымызда машиналар тоже. Осы жолды түсіріп көштік дегеніміз негізі. Градстан шыққандағы жол. Венаға бара жатырмыз, Австрияның астанасына. Арман қарай ала жаса Польша еліне. Қазір мүмкіндік болса өткізу керек бұны алып машиналарды. А то ұнатпаймын мен артында машиналар тосқанын дегенде. Алдымызда штурман болған жақсы көреміз. Өзім штурман бола алмаймыз. Ол біз келмейді. Осындай кішкентай әдемі үйлер екен. Жарайды, пока тоқтатайын ба? Жоқ, қазір. Мен жай айтқан деген қазір бірнеше машина өтсін. Өйткені мен машинам аса тез жүре алмайды. Мен өзімше ойлаған қазір, и біз едема мынау тегін жолдармен енді мынандай жолдарға шықтық. Сонда объездной. Через 800 метров. Тағы да қазір петля кетеміз. Сол ұзын сөзінің қысқасы, мен әкем айтқандай ол да айтып атып постоянно, әкем оқсап, әкем айтқандай әйтеуір әкелерімізге хотим не хотим ұқсап жатырмыз. Сол мен де әкем мылжыңдап. Короче, біз жаңа ғана паркингте есіне тағы да бір мынау оқиғаны еске түсірейік. Или сен айтасың? Иә, иә, иә. Жаңа қостайым. Сен бастап, мен қостаймын, иә? Жаңа біз бір жерге парковкаға қыстық. Туалетке бар деген. Қойдық, туалетке бар келді дейміз. Сол уақытта. Тегін, иә. Тегін. Сол уақытта бізге штраф қойып кетіпті. 25 евро. 25 евро. Негізі олай істемеңіздер. Лучше төлеңіздер. Иә, Европада андай паркоматтар тұрады. Сол жерден 1 евро ма, 2 евро салып, билет алып, солай. 1 евро, 2 евро лучше солай. Иначе, вот, скупой платит дважды деп. Мен, біз, маған сабақ болған жақ, болған жоқ. Оманда да солай болды, Дубайда да солай болды. 100 есе артық төледім ғой. Жоқ, ана жерде, қай жерде бір получается оманский, дубайский реал, дубайский дирхам, я болған, да? Төлесем, получается, бір мың шығушы еді бір парковка. Аэропорттың қасында жай есінет ала кетейін, получается, да? Мен 50 мыңдай екі рет төледім. Осы жерде де солай болып қалды. Иә, достар, парковкаға төлеген жақсы. Бір-екі евро чем сосын сіздер 50 мың, 20 мың, 10 мың төлегенше штрафқа. Жаңа жақсы, бізге повезло. Чечнядан бауырымыз бізге көмектесті. Аюб деген аты. Мұсылман халық бір-біріне көмектесу керек деп. Біз сендердің штрафтарыңды мен өзім төлейін деп біздің қолымыздан штрафты жұлып алды. Өте Алла разы болсын, тағы да айтамыз қайталап. Иә, чечендердан шешендерді көрсең көмектесіңдер деп бізге айтып. О, ағам, брат деп. Мәз болды бізді көріп. Мен онымен ағылшынша орысша тілдерін қоспай, ол менімен немесе сөйлесіп отыр. Достар, не осындай қызықты. Содан кейін ол айтып, орысша сөйлейді. О, конечно. Сен қайдасың? Қазақстан, ау, Чечен, ау, солай. Құшақтап,
ол айтып отыр, мен блин орыс тілінен. Иә, негізі өте көп болған ғой тұрғанына 15 жылдай, себебі немісше сөйлейді. Мен түсінбедім, конечно, қалай. Ол айтып отыр, мен жасым 27-де, мен осы жерде Австрияда үйлендім деп. Через 400 метров. Я осындай жігіттерді, осындай адамдарды жақсы кездестіріміз. Я 15 жылай. Ол бізге айтып отыр, 25 мын төлемесен, бір аптадан кейін, получается, 3 аптадан кейін 2 есе көбейтеді. Өсе береді. Өсе береді. 50 мын содан кейін тағы да төлемесен 75 болады, білмеймін. В общем-то, қалай екен. Мен бере салдым, қорқтым. Конечно, қорқтым. То, что ол төлей ма, төлемей ма, білмеймін. Енді сенеміз ба, бісміллә рахман еркем деп, мұсылмандарға сену керек. Сол. Я не достал. Я достал. Содан кейін ол айтып атыр, ну, я енді жалғастырайын енді. Я. Содан кейін мені ана айтып атыр. Сол осы жерде үйленді деп, онда туысқандар, ну солай, оның әңгіме бойынша туысқандары да айтып атыр. Ну, қайта ораласың ба шешеңе? Мен ол айтып атыр, немене екен? Ана жерде өздеріңіз де білесіздер, біздікіндей де политика бойынша ана жерде қазіргі... Артқа қайтпайын деді, а? Артқа қайтпайын деді. Иә, неменеге, ну, өздерің білесіңдер, біздің қазір айтамын сізге. Біздің мемлекетте Назарбаевтар, Тоқаевтар басқарады, өздеріңді білесіңдер. Ешкімде ештеме жамандама, өздерің бәрін білесіңдер. Ана жерде Рамзан Кадыров қазір. Ана жерде политиканы бәрі көп білет. Қалай немене? Не, ол туралы ол жігіт те айтты. Айтты. Шағасын енді. Өйткені ол бәрін ежіндегі. Біз бәрін бірінші соғыс Чеченский война, екінші Чеченский война білеміз ғой, Жақар Дудаев. Қандай ақылы кісі, барлығы оны сілейді. Бірақ мынау нәрсе өздерін білесіңдер. Не дейін, оны Құдай сақтасын, иманды болсын, ол, поскольку вроде білгенше өліп қалды уже. Жақар Дудаев жақсы кісі. Я сол соны айтып отыр. Мен бармаймын мына жерге. Неменеге осы жерде 100 мың евроға алсам да или пәтерді осында тұра беремін. Я, в общем, сол біздің ініміз тұра беремін дейді, оған Австрия ұнайды. Оның сөзінше. Мен де оны айтып отырмын. Мен туысқандарын айтып отыр, дай достар. Ай, жарайды, орал. Мен соны айтып отырмын. Конечно, оралсақ, ораламыз әрқашанды. Бірақ өздерін көріп тұрсыңдар. Осы жерде де не то, что тұрға. Мынау мақала осында түспейді. Типа, где родился, там пригодился. Может быть, и түсет. Но мынау правилаларды тоже білу керек. Если... Через 800 метров. Біздің канал неге сондай? Қазақ дүние жүзі Құранда жазып жатқанда екі рет қайталанады. Алла Тағала бір бүкіл дүние жүзін әр адамға берген. Қай жерде саған жақсы болған, сол жерге сүре бер. Экспериментируй деп. Ойлан, көр. Қай жерде соны айтып жатқан. Типа, әр жерлерін, біз де сол... Через 200 метров, поверните налево. Я сол сияқты, біз турист дегенбіз, әрине біз өз-өзімізді бай... Я, сілаймыз ғой. Сілаймыз, я, өз-өзімізді бай, да, безопасно жүреміз. Я. Поверните налево. Сіздер де, тек қана жақсы көңілде болыңыздар, позитивта, осындай мен жағдайлар. Держитесь правильно. Осындай жағдайлар, осындай жолдар. Әр елде әйрейне біз адамдармен кездесіп сөйлесеміз, себебі енді біз... Держитесь правильно. Ол енді қызықты ғой, әр адамның ойын білу деген, тең бөлесе адамдар өздері бізбен сөйлескісі есе, е? Мысалы, жаңағы бала тоже бізге өзі келіп айтты, сендерге штраф қойды, көрдіңдер ма деп, біз беспокоиться етіп, бізге айтып атыр солай. Я, ауылшы айтып атыр, мен осы жерде даже не хочу кісілерге уже жақындасуға. Айтсам,
олар не сынбейді екен. Мен сынбей, желкені ет, бой немене айтып атырсың мен? Біз білем, білем. Ол да бізге не хотел, содан кел. Ең бірінші рет ол көріпті, біз келіп тоқтағанымызды. Айтайын деген, бірақ ойладым дейді. Сен тоғыз сүйтіп айтасындар ма деп, айтпа, өзіміз білеміз деп. А уже екінші рет өткен мен, ол уже көріп тұр ғой біз. Білмейтінізді біз даш, лаба ойдағы штрафты көрін деп біз, ол көріп, я алар азы олсын, ол көріп, біз солай кетіп қалушы едік те сосын, сосын ойлау отырушы едік, мынаны мен. Иә, қалай төлейтін, мынау? Бізге сол баланы алла жібергендей, прямо бізге көзімізді ашып көрсетіп, айтып бәрін түсіндірді. Иә. Молодец, алла разы болсын. Иә, өйткені мынау біздің, иә, отмечу былай солай сізге. Мынау біздің бірінші конкретті штрафымыз. Иә. Біз Оманда жүргенде мынандай прям тоже бумажка конкретно берді парковкаға, неправильно тұрған. Анда 10 оманский реал. Как раз оның құны тоже самое. 10 мыңдай шығады. 11 мыңдай. Оманский реалдың құны өте қымбат. Мына жерде 25 евро, ол примерно тоже 13 мыңдай шығады. Одан кейін көбейеді ма білмеймін. И вот бірінші штрафымыз құтты болсын. Хотя біз уже скоростомер уже тоже уже превышать еттік. Білмейміз, көреміз. Мынау как дорожные приключения дейді ғой. Көлік үстіндегі саяхаттың оқиғалары. Келешек. Достар, енді тек қана алла бізге пана болсын. Осындай алдымызға жақсы адамдар кездесе берсін. Иә, сізге де, барлығымызға. Иә, барлығымызға. Әрқашан позитивта болайық. Бір-бірімізді сыйлайық, бірігейік дегенде. Иә. Бір-біріміз туралы жақсы нәрсе ойлайық. Иә, иманды болайық. Иә, достар. Бір Аллаға сеніп, одан кешірім сұрап, одан жақсылықты сұрап өздерімізге. Солай өмір сүре берейік. Иә. Қараңыз, қандай табиғат. Что, я? Сонда жолдар мен. Через 800 метров поверните направо. Аники, платная трасса, мінекей қарасақ, прямо вот ана жолдары. Біз платный трассаның астында ма, артында, үстінен бе қазір прямо өте саламыз. Біз кеше де үлгерген жоқ, біз не заметили қалай Италияны. А, үстінен, мінекей астымызда платный трасса. Да, көрінбейді, да, жоқ көрінбейді. Окей, қарамандыр деп, қарамандыр. Сол бесплатный трассамен солай жүріп жатырмыз. Иә, достар, енді қазір мен видеоны тоқтатайын, себебі жолда через 200 метров сүруге негізі кішкене қауіптірақ. Таулы жерлер, мінекей осындай Австрия, достар, осындай жақсы адамдар бізге кездесті. Жақсы адам, жақсы жігіт. Міне, мына жерде перейез. Опс, бәрі. Келесі видеоға дейін жақсылық болсын, жақсы позитивті болайық, жақсы көңіл күйде болайық. Ассалаумағалейкум, барша мұсылмандар, барша отандастар, барша қазақстандықтар. Қолдап жіберіңіздер, subscribe the channel, put the like, people on the world. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар.